Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Ахмет Кизет. Бүгін менің қасымда ағам Дулат. Ассалаумағалейкум, достар. Короче, бүгін біз подписчиктің айтқаны бойынша заводтың үстінде рейтингте топ 1 алу мүмкін бе деген видео түсірейін деп жатырмыз. Видео басталмастан бұрын арнаға лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Ағам каналының ссылкасы описанияда, оған да кіріп, тіркеліп кетіңіздер, лайк басыңыздар әр видеосына. Ал ендеше біз видеомызға кеттік. Йо, достар, катка басталды, таяқ жерге тасталды. Қазір бізде завод қай жерде? Оппо, бізде завод. О, ана екен, жарайды, ничего страшного. Кеттік па? Кеттік. Подписчиктің заданиясы бойынша заводқа түсу керек еді. Йо, 40 қалмақ келіп жатыр ғой. Досымжанның сөзі, короче. Сүү. Ё-моё, Дулат, артымызды қарасай. Қарап кез, артымызды қарап қарап тұршы сен. Қоя берші, мен де аманмын ғой, мен алукты ала саламын. Түсті, кеттік, Дулат. Еу. Екеуі де домалақ, домалаққа түсті. Кел, кел, кел. Бергел, бергел, бергел. Ай, рандомщик, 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 мама. Пинг, пинг. Молодец. Көмектесем, бауырым. Өліп қалды ма олар? Ой, барынша. Опа. Жестко, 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 жестко. Ей, ұтмады әлі. Уа! Жоқ, өтініш. Өтініш, бауырым. Ал, жүгір. Ей, басына берген едім. Өлді, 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 адам өлді. Адам өлді, адам өлді. Адам өлді. Йо, ұтылып қалдық қой, йо. Йо, достар, біз қайтадан каткамызға оралдық. Жаңа просто өліп қалдық. Просто жаман ана факторияға ше, достар, сіздерге бір шындық айтайын. Тек қана рандомщиктер түседі, достар, короче. Фабрикаға тек қана рандомщиктер түседі. Айтып қояйын. И совет: бір адамға екеуін жабу керек. Иә. Егер арттан адам келсе, онда оған да жабу керек. Жабу керек. Иә. Ал егер Фактория деген негізі қиын карта ғой. Қазір артымыздан отвечаю, 40 қалмақ бүкіл келіп жатыр деп ойлаймын. Кән, кән, кән. Уиу, төрт адам. Мен оны өлтіремін. Мен оны өлтіремін, мен оны өлтіремін. Басын сауып, мына басын сауып тастаймын мен. Сауып тастаймын басын. Көмектесіңдер. Кел, жабыламыз. Совет, совет. Твой совет. Уан. Дукабай. Кешіріңіздер, достар. Аха. От души. Баука. Баука. Сен білесің ғой пәске түспеу керектігін. Зона келгенше осы жерде отырамыз. Ё-моё. Басын тек тастаса бола ма? Ю. Йо, қашан зона келеді, қашан зона келеді? Йо, кешіріңіздер, достар, короче. Бұндай мұндай ханның баласында доп тұрады, короче. Ұтылып қалдық. Енді бұл жерде ұзақ тұра алмаймыз біз, енді түсуге неме керек енді, мені құтқару керек дегендей, енді зона келмей тұрғаннан аман. Кешіріңіздер, подписчиктер, короче. Барынша шыдадық, бірақ айтқанымдай, тек қана рандомщиктер түседі бұл жерге. Короче, қазір мені құтқарып алсын. Короче, достар, мені құтқарды. Кешіріңіздер, достар, факторияға Мен болғанда өлді. Екеуміз болғанда ұтатын еді. Просто мен ұтсады енді. Обычный рейтинг болып қалды енді мынау. Топ бір алатын. Кешіріңіздер. Болка, юпидің арқасында. Просто ағам юпи сорып алып, сол юпидің дәмін көріп, ана Пепе сияқты. А, шешең. Өлмедім, ой. Атып атты ма сені? Мен жаққа кел, жаққа түсіп. Сүміле, сүмсіп мені. Жақ, жақ, жақ. Ха, мен бірінші. Өлме, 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 сен құтқара салшы мені лучше. Басқа қаш. Мен бірінші түтіндетіп алып құтқарамын. Ха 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 ха. Ё-моё. Мен қаша берейін, ә, лучше, иә. Мгм. Я, мына жақта құтқаратын жер бар ма? Менде бірақ монета жоқ та, әттең. О, әне, Қанша болды? 100 монета. Қой, не, құма, ана жерде көп болды. О, 100 ақ монета болды. Кешіріңдер, достарым. Өзіңмен бірге аспаным. Уәгәгәгә. Құма, аш екен. Я, өппи, ашма, өппи. Жаман аш екен, ема, бекер ашсын апым. Лимон болады. Қазір тұр, қазір мен ағам құтқаруға бара жатырмын. Қазір ағам құтқаруға барайын. Достар, бұл жерде қиындық болып жатыр, бізді атып жатыр ар жақтан. Мама! Ой, бела.